Ен байлықты заңсыз емденіп, онысымен қоймай шетелге алып кеткен бай манаптардың аты жөні жуырда жария етілмек. Зауыт фабрикаларды тиынға сатып алып, пайдасына кенелгендерді және содан тапқан миллиардтарын шекара асырғандарды ел білсін, дейді депутаттар. Соңғы бір жылда қайта-қайта айтып, министрліктен заң жобасын жасауды сұраған мәжіліске бүгін сол құжат түсті. Енді бас прокуратура жанынан заңсыз шығарылған активтерді қайтару жөніндегі жеке ведомство құрылатын болды. Ал мәжілісмендер заң жобасын тезірек талқылап қабылдауды жоспарлап отыр. Астаналық тілшіміз Азиза Төленби толығырақ айтсын. Мұндай заң жобасы бірінші рет келген соң ба, әлде өздері бастамашыл топ болғасын ба, мәжілісмендер бүгін ерекше белсенді. Құжатты таныстырған қаржы министріне сұрақты қарша боратты. Арасында заң жобасының атында ұнатпай қалғандар бар. Дегенмен заң жобасы төменгі палатаның қарауына енді түсіп отыр. Ал әзірге белгілісі, бас прокуратураның жанынан жаңа ведомство құрылады. Жұмысы Қазақстан халқына тиесілі қандай активтер бар, соны анықтау, қайтару. Активтерді анықтау азаматтардың шағымы бойынша, немесе ресми ақпараттар мен сарапшылар айтып жүрген деректер бойынша жасалмақшы. Бұл қайтарылған активтерді Қазақстан халқының әл-ауқатын артыруға бағытталған әлеуметтік және экономикалық жобаларды қаржыландыруға бағыттауға және осы процесте ашықтық пен тиімділікке қол жеткізуге мүмкіндік береді. Осылайша активтерді қайтару саласындағы мемлекеттік органдар мен ұйымдар жұмысының нақты және ашық тетігі құрылады. Мемлекет меншігіне қайтатын тек ақша емес, ол зауыт, фабрика, кез келген үлкен ғимарат та болуы мүмкін. Егер ол заңсыз жұмыс істесе, мемлекет тағайындаған нарықтық сомасынан төмен ақшаға сатып алынған болса, міндетті түрде тексеріледі. Заңсыз болса, қайтарылады. Бұл ауқымды ұйым болмайды. Мүмкін 10 шақты адам жұмыс істейтін шығар. Маған салса, ақша үнемдеу үшін сол қызметкерлерге қайтарылған активтерден жалақы төлеген дұрыс болар еді. Активтер қалай қайтарылады? Оның қанша пайызы иесінде, қаншасы мемлекет мүддесіне оралатыны әлі талқыланатын болады. Ал заң жобасында иелерін атау туралы жазылмаған. Жамабаев ешкімнің аты жөнін атақсы келмегенімен депутаттар бәрінің атын атап түрін түстейміз деп сенімді отыр. Заңның алдында бәрі бірдей. Әсіресе бүкіл Қазақстанның байлығын ұстап отырған 162 олигархтан бастаймыз деп белсенді. Мысал үшінгі нысан болды деге, банк немесе завод дейік. Енді қазіргі таңда банк немесе заводтың кімге тиесілі екендігі белгілі ғой. Біз білеміз ғой өзі Қазақстанда қанша банктың кімге тиесілі екендігін. Сондықтан әрине, егер ол мемлекетті қайтып жататын болса, онда ол адамның аты жөні қоғамға белгілі болады. Бұл заңының аясында осы Қазақстанның барлық субъектілері тексерілетін болады. Барлық субъектілері. Соның ішінде сіз айтқан жаңағы Forbes-тың 162 адам тексерілетін болады. Биыл алғаш рет жемқорлардан тәркіленген қаражатқа білім ордасы салынды. Ақтөбе облысында 2018 жылы басталып, аяқсыз қалған мектеп құрылысы бармақ басты көз қыстыға кеткен 150 миллион теңгеге аяқталған еді. Сөйтіп 60 бала қайтқан ақшаның қайырын көрген. Ал бас прокуратураның соңғы дерегіне сенсек, сәуір айында елге 670 миллиард теңге ақша қайтарылыпты. Бұл бастамасы ғана. Жауаптылар осы кезден елге қайтатын қаражатты жұмсау Қаудың ретін ойластырмаса, кейін көптігінен игере алмай қалама деп қорқат депутаттар. Азиза Төленби, Асылған Сәменбетов, Темірлан Нұртаза, КТК.